Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмға видео салуды көбіміз бәріміз де білеміз. Плюске басамыз, бірақ сонда да бір екі қырсырлар бар. Осы жерде өз видеоңызды таңдап кетесіздер. Осы ұсылайлардың төменге түсе бересіздер, немесе папкамен де болады мына. Папкамен. Және үстіне басып тұрып бірнеше видеоларды таңдауға болады. Оны алып тастау үшін. Тек мына көпке басамыз мына жерде. Оннан азын салу үшін. Мысалы, біреуін саламын мен. Далее басамын. Дауысын алып тастай аламын. Немесе тұра берсін. Дауысын алып тастадым. Укоротить ете аламын. Яғни кішкене осылай ақын укоротить етемін. Обложкасын таңдай аламын. Я осылай болсын. Фильтр. Керек емес фильтр. Мен жан жақты түсі қандай болады деген сияқты. Далее басамын. Мекенжай добавить етуге болады. Видео қай жерде түсірілгенін. Адамдарды отметить етуге болады. Міне, осы жерде плюс басам. Қазір. Болды бір адам. Және екінші. Сөйтіп кете береді. Болды. Отметить еттім. Мына осы жерге басамыз. Көкке. Көк басқаннан кейін добавить место деп, мысалы, бір кез келген жерді таңдауға болады. Поиске жазсаңыз. Так, Алматы таңдадым. Осы жерге кез келген жазу жазуға болады. Және Facebook, Twitter мен бірден поделиться етуге болады. Комментарийді өшіру үшін расширенные настройкаға кіреміз. Комментарий выключить етуге болады. Так, артқа басамыз. Болды, бәрі тексеріп алғаннан кейін поделиться етуге болады. Расширен настройкада айтпақшы, егер көзі дұрыс көрмейтін адам болса, арнайы текстпен жазуға болады. Поделиться басамыз. Енді видеоның салмағына байланысты тез жүктелмейді. Болды, біздің видео жүктелді. Осылай болып тұрады. Кім лайк басқан көруге болады. Және қанша просмотр болған, кім лайк басқан көруге болады. Отметить еттім 3 адамды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.